Ortalıkka kelgen medicina mamandarı jergilikti därigerlermen birigip süt bezlerinin katerli isigine şaldıkkan 4 nauqasqa kürdeli ota jasadı. Olar isikti alumen qatar süt bezinin kalpına keltiretin plastikalık operasyonu da mengeripti. Medicina mamandarının sözünçe süt bezinin katerli isigine şaldıkkan nauqastar üçin plastikalık operasyonu maŋızı zor. Munday ota nauqastın psikologiyalık küzeliske şurauın azaytadı. Sonmen qatar patsienttin tolıkkandı ömür sürüwine mümkündük beredi. Kanday jas bolmasın, ayel sımbatta körüngüsü keledi. Adetse omuraudan tabılgan ısık nauqas ayeldir üçin fiziologiyalık jäne psikologiyalık küzeliş. Biz osunday nauqastarga medicinalık kömek körsetuumen qatar olardı psikologiyalık turguda koldagımız keledi. Sonduktan hirurgiyalık tırtıktın ordyna пластикалык ота жасап, пациенттин толуккандуу өмүр сүрүүнө мүмкүндүк жасайбыз. Шымкенттик онкологтордун биликтилиги жогору болгондуктан алар эч кедергисиз көкүректин ысыгына пластикалык ота жасай алады. Билікті профессор жасаған операцияға жергілікті онкологтар да қатысып тәжірибе алмасты. Ал онколог мамандар соңғы уақытта шаһарда көкірек ісігімен келетін азаматшалардың саны артып отыр дейді. Биылдың өзінде 150-ге жуық науқас диспансерлік есепке алыныпты. Жылдан жылға өсіп келе жатыр. Ол енді бұрын Түркістан облысымен бірге болған кезде, Шымкент қаласы бір жылда 400-ге жуық науқас алынатын. Қазір ол 140-130 науқас шамасында. Оның шамамен 5-6-ауы ғана 3-ші, 4-ші сатыда. Ол 4-ші сатыда науқастарға ота жасалу көрсеткіші жоқ. Оларға ота жасалмайды. Ал қалған науқастар барлығына ота жасалмады. Соңғы кезде бізде жасалынатын оталар ол жас бізде 40 жастан төмен 40 жасқа дейінгі әйелдер ол жас болып есептеледі. Сол науқастардың барлығына психикалық тұрғыдан травма болмау, жарақат болмау үшін соңғы кезде осы 1-2 жылдың көлемінде түгел дерлік барлығына осы пластикалық оталар жасалынып жатыр. Айта кетейік, алматылық дәрігерлердің қатысуымен 10-шы шілде күні қалалық онкологиялық орталықта ашық есік күні өтеді. Бұл күні тұрғындар білікті мамолог дәрігерлерден кеңес алып, тексеруден тегін өтуге мүмкіндігі бар. Нұрлан Пайызов, Владимир Соколов, Роман Пірімқұлов, Нар-Ньюс.